Ал, құрметті көрермендер, мана эфирден кіріп отыр едік қой, бан беріп жіберді ғой. Енді сіздерге мына алып келген көгершіндерді көрсетейін деп кішігірім видео түсіріп жатырмын. Так, мына балапан, мынау, анау өзіміздікі, қалғандарының барлығын бүгін алып келдік. Так, бір құс, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз құс алып келдік қой. А, мынаумен 10, міне, 10 құс алып келдік, міне, иә. Күйеуге Бір, апайы. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір. Общий 13 құс болды. Міне, берген құстар осы. Мынау балапан, мынау Папа, мен балапан. аса кием. Аналар да балапан дейді, жем жеп тұрған. Папа, мен аса кием. Істей алмайсың сен. Аса. Е, осы, міне, көгершін. Бұйыртса, кешке эфир, кешке болатын шығар енді, Алла қаласа, көреміз қазір. Эфир ашылып жатса, кешке эфирге кіремін. Папа, кімді аса? Заявкасын жіберіп қойғанмын, Алла қаласа.